Абай Құнанбаевтың 37-ші қара сөзі. Адамның адамшылығы істі бастағандығынан білінеді, қалайша бітіргендігінен емес. Көңілдегі көрікті ой ауыздан шыққанда өңі қашады. Хикмет сөздер өзімшіл наданға айтқанда көңіл уанғаны да болады, өшкені де болады. Кісіге біліміне қарай болыстық қыл. Татымсызға қылған болыстық өзі адамды бұзады. Әкесінің баласы адамның дұшпаны. Адамның баласы бауырың. Ер артық сұраса да, азға разы болады. Ес аз сұрар, артылтып берсең де, разы болмас. Өзің үшін еңбек қылсаң, өзі үшін оттаған хайуанның бірі боласың. Адамдықтың қарызы үшін еңбек қылсаң, Алланың сүйген құлының бірі боласың. Сократқа у ішкізген, Иоанна Аркты отқа өртеген, Ғайсаны дарға асқан, пайғамбарымызды түйенің жемтігіне көмген кім? Ол көп, ендеше көпте ақыл жоқ, ебін тап та жөнге сал. Адам баласын заман өсіреді. Кімде-кім жаман болса, оның замандасының бәрі виноват. Мен егер закон қуаты қолымда бар кісі болсам, адам мінезін түзеп болмайды деген кісінің тілін кесер едім. Дүниеде жалғыз қалған адам адамның өлгені. Қапашылықтың бәрі соның басында. Дүниеде бар жаман да көп те, бірақ қызық та, ермек те көп те. Бастапқыға кім шыдайды, соңғыға кім азбайды? Жамандықты кім көрмейді? Үмітін үзбек қайратсыздық. Дүниеде еш нәрседе баян жоқ екені рас. Жамандықта қайдан баяндап қалады дейсің? Қары қалың, қатты қыстың артынан көгі мол жақсы жаз келмеуші ме еді? Ашулы адамның сөзі аз болса, ыза қуаты артында болғаны. Қуанбақтық пен бақ мастықтың үлкені. Мыңнан бір кісі ақ ашпайтұғын ақылы бойында қалады. Егер ісім өнсін десең, ретін тап. Биік мансап, биік жартас. Ерінбей еңбектеп жылан да шығады, екпіндеп ұшып қыран да шығады. Жікшіл ел жетпей мақтайды, жөйлекпелер шын деп ойлайды. Дүние үлкен көл, заман соққан жел. Алдыңғы толқын ағалар, артқы толқын інілер. Кезекпенен өлінер, баяғыдай көрінер. Бақпен асқан патшадан мимен асқан қара артық. Сақалын сатқан кәріден еңбегін сатқан бала артық. Тоқ тіленші адам сайтаны, қарекетсіз сопы мантаны. Жаман дос көлеңке. Басыңды күн шалса, қашып құтыла алмайсың, басыңды бұлт алса, іздеп таба алмайсың. Досы жоқпен сырлас, досы көппен сыйлас. Қайғысыздан сақ бол, қайғылыға жақ бол. Қайратсыз ашу тұл, тұрлаусыз ғашық тұл, шәкіртсіз ғалым тұл. Бағың өскенше тілеуіңді ел де тілейді, өзің де тілейсің. Бағың өскен соң өзің ғана тілейсің.